Кез келген моторға күтім керек. Ардеко Лубриканс бұл мотор және трансмиссиялық майлағыштар мен гидравликалық сұйықтықтар. Ардеко Лубриканс Бельгияда шығарылған. Майдан да маңыздырақ. Әлия, бүгінгі тақырыбымыз халық біледі, көріп жатқан. Дегенмен бүгін тақырыпты сәл ғана ауытқымыз келіп тұр. Өйткені қазақтың атын шығаратын, жалпы атын шығарам десеңіздер, оған уақыттың да, жастың да ешқандай қажеті жоқ. Бәлкім біле берсеңіздер, қымбатты көрермендер, неге айтып отыр десеңіздер, жасы бүгінде біразға келсе де қазақтың атын бір күнде әлемге танытқан интернет жұлдызы атанған әжеміз бүгін бізде қонақта десек те болады. Ендеше арайлы таң бағдарламасын қосыңыздар, тікелей эфирде сауалдарыңыз болса қоюларыңызға болады. Көп күттірмей сіздерге таныстырайын. Интернет жұлдызы өзіміздің әжеміз Лена Тоқсанбаева әжеміз бүгін қонақта, және де қайырымды жастар еріктілер тобының ұйымдастырушысы Айдын Тоқсанбаева бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Ақтөбеге қош келдіңіздер дейді. Рахмет. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Әже, көңіл-күйіңіз қалай? Ақтөбе қалай? Ұнап жатыр ма? Ақтөбе ұнап жатыр, иә. Кеше-кешкешейін қыдырдық. Мхм. Көшелерін аралап, магазиндеріне кірдік. Жаман емес, жақсы. Мейман достығы бәрі жақсы. Құрметтеп жатыр, білетіндер құрметтеп жатыр, танымайтындар енді бет алды жоқ. Ешкім біреуге біреу әңгіме айтпайды ғой. Танып отыр ма екен әжемізді? Иә. Халық танып отыр. Осы қыз қасымда жетік деп жүр әйтеуір. Енді бүгін жалпы Ақтөбеде қарттар үйінде тұрып жатқан зейнеткерлердің басын қосып үлкен қайырымдылық кеш ұйымдастырғалы отырсыздар. Жалпы енді осы шара жөнінде толығырақ айтып өтсеңіздер. Иә, Құдай қаласа бүгін кешке 100 ата әже кеші деген тойымыз өтеді. Бұл қайырымды Ақтөбе қайырымды жандар еріктілер тобының ұйымдастыруы бойынша. Бұл деген қарттар үйіндегі жүре алатын, тойға бара алатын 100 қария мен сіз бізден құралған 150 қоғамдағы халыққа арналған. Бұл тойдың мақсаты қарапайым, мысалы қайырымды жандар тобында қарапайым жандар, студенттер, жұмыс істейтіндер, әртүрлі әр мамандықта сол қарапайым адамның ниеті болса, үлкен іс-шаралар өткізе алады деген мақсатта. Ол өкімет, ешкімнің араласуысыз, кәдімгі егер сенде ниет болса, сол ниеттің арқасында керемет кештер өткізуге болады, біреудің үлкен сауап алуға болады. Яғни қарияларға көңіл бөліп, жетім балалардың басын сипауға болады деген. Және ал қарттар үйіндегі қарияларға кейбіреулеріне бұл бірінші кең жайылған дастархан, бірінші рет жастардың солай көңіл бөлген кеші, кейбіреулеріне соңғы рет, өйткені бізде қанша қалада ұйымдастырып жатырмыз, бір тойда болса кейінгі ата уже екінші тойда болмайды, себебі көз жұмды деген жас тұтатары келгендіктен. Ал қарапайым халыққа бұл деген қарттар үйі бар екенін, балалар үйі бар екенін, қайырымдылық жасау үшін 24-7 уақыт керек емес, сенің бай болғаның, кедей болғаның еш маңыздысы жоқ, ең басты ниет болса осындай кештерді де ұйымдастыруға болады, қатысуға да болады, жай көңілмен сауап жинауға болады. Жүректе сәл ғана мейірім болса болады сол адам. Жалпы мына қайырымды жандар еріктілер тобын біз естідік, жалпы барлық Қазақстан көптеген қалаларында бар. Бұны ашуда түрткі мақсат қандай болды? Міне, не түрткі болды? Апам түрткі болды. Осы қарттар үйіндегі қариялардың тағдыры жайлы бағдарламалар көреді. Сол бір рет үйге келгенімде езіліп кәдімгідей жылап отыр. Енді бірінші ой, біреу өліп қалды ма, біреу қайтыс болды ма деп, ой сол ғана ғой. Қасына келіп отырсам, сол айтып жатыр қарттар үйіндегі, соларға барып бір беш бармақ жасап берсем екен, қамырын өзім илеймін, осылай бірдеңке оларға жасайықшы деп, дастархан, олар мен сияқты күніге тамақ жемейді ғой деп күрсінгені болып. Содан, иә, бір ауыз қамыр ауқат берсем барып қайтер екен, рұқсат бере ме екен, бастығы бар ғой ол жердің деп жаңағы армандады. Көзіме жас алып жылап қалдым дегенмен. Сөйтсем, рахмет, білмеймін, аяғы осындай болып кетті, бірақ ауыз ашар бердік, айтқаным орындалды. Қарттарды шақырдық, ойнап, билеп, мәз болып, енді ол кісілердің қуанышында жаңағы шек болған жоқ сол жерде. Үлкен жиын болды, ата-аналар келді, бәрі көрді, бір-біреуін құшақтап алып, өлең айтып, би билеп, небір артистер келді, Алматының күлді артисінің жартысы келді десем өтірікші емеспін. Жақсы құрметтеді.
Абайдың спектаклін қойып берді анау Мұхтар Әуезовтің театры. Жақсы өтті, жақсы өтті. Лена Тоқсанбаева жеміз біз жақсы таниды. Халық та біледі, интернетте бір күнде қазақтың атын шығарып, әрбір қалаларда, елде де болғанын біліп жатамыз. Әже, расымен де болды ма сол елдерде? Үлкен орыс жасқа келсе де ауыр соққан жоқ па? Ең бастысы, мысалы, үлкен кісі болғандықтан кәдімгі бала мінезді болады ғой. Мысалы, ұшақта, самолетте ұшқан кезде де ешқандай қиындық тудырған жоқ. Ең бастысы, анам бар, анам сөйлесіп отырады. Айта бер, шаршады, шетелде жүргенде ұялады. Сол барлық елге өзіміз отбасымызбен қалай барамыз. Солай анау бала. Не эфирді көрсетіп отырсыз? Мына жаңа Диснейлендте карусельдерге мінді дейді, сол рас па? Иә, біз өзіміз қайда отырамыз, сонда апам бізбен бірге барады. Біз бұлайынан бөлініп, біреу барады, мысалы, шетелдің өзінде біреу барады, біреу бармайды деп ешқашан талқыламаймыз. Барамыз ба, бәріміз бірге барамыз. Отырамыз ба, карусельдерге бәріміз бірге отырамыз. Қай елдерде болдыңыз? Несімен ұнады, әрқайсысы бір есіңізде қалған бір сәттер, мен бөліссеңіз бір қызықты бір жағдайлар болған шығар? Танып отыр ма қазақ деп? Мына үстіңіздегі кимешек ки қарап, қандай деп сұрағанда жалауға қарап сұрайды ғой, өзі маған қарап, жалауға қарап. Қазақстан, Алматы, Қазақстан деп жаңағы сөйтеміз, олардың тілін білмейміз ғой енді болса да. Ана қарап сұрағасын соған ыңғайланып. Не? Ең әуелі неге бардым? Немене дәлгі? Англия. А? Англия. А, Англияға бардым, ұмытып отырым. Бірінші рет Англияға бардым, сәмелетке жарадым, жарамайын шығармын деп ойлап едім, жоқ. Жақсы отырып бардым. Жүрексініп алғашқыда барғым келмеген. Біз сізді тастап кетпейміз бәрібір деп, жаңағы сүйдегеннен кейін мақұл деп. Одан кейін келгесін, жаңағы Тайланға бардық енді. Өзеніне шомыламыз, таза жұтамыз, ананы мынаны көреміз. Жүрде жүрдейді ғой енді бәрі, не керек. Екінші рет Тайланға бардым. Одан енді жаңағы Америкадағы жатқан қызым, апамды қыдырдыңдар енді қартайды деп, жаңағы әкесіменен шешесіне жаңағы сүйткеннен кейін. Отырып-отырып қойынмейлі қыдырсақ, қыдырсайы қапамызды деді дағы. Францияға баратын болдық. Ойбай, Франция деген енді қандай ел ол. Қажеті жоқ секілді ғой десем, түр кеттік. Бізде сіздің арқаңызда бар, көріп қалайық деп. Францияға бардық, Францияның қасында Италия деген, Испания деген жер бар екен, оған бардық. Бұрынғы патшалардың жүрген жерлерін аралап, біраз жерін аралап, не керек айтыр сөйтіп, қайттық, одан келгесін, Америкаға тағы бардық. Енді, Лена же, елге келгенде халық танып жатыр ма, не деп жатыр? Не? Қалай танымал болдыңыз интернетте? Енді, білмеймін ғой қалай танымалы болған. Мені танып алыңдар деп, мен үшін айқайлағаным жоқ. Өзіммен өзім жүрдім, өзіммен өзім. Қалай танымал, бірақ күнде қалай танымал болып шықтап? Ғаламторда мен бір Fashion Park деген Facebook-та сообщество болды. Соның ішінен кірсем, біреулер өзі біз секілді, жастар секілді киініп алған, шетелдің ата-апаларын суретін қойып, барлығы енді тамсанып жатыр. Не деген керемет ата, не деген керемет апа деп шетелдің де енді әдемі киінген, күшті киімдерді киген деп. Сосын енді өзіміз ұлттық нақышта дегендіктен мен өзімнің апамның шетелде болған суреттерін дәл осы жерде. Иә, күнделікті киім ғой. Қазақ сөйтіп сол суреттерін жинақтадым, әр елде болған салдым. Сөйтіп қазақтың апасы да ничего деп. Сөйтіп ғаламторға салдым, болды. Сол бой жатып ұйықтадым, ешінке кеш болған. Таңертең тұрсам, телефоным өшет қосылады, түсінбеймін. Қайтадан телефонды қоссам, ішінде деген апам бір түннің ішінде жұлдыз болып шықты. Таңертең тұрсақ, жаңалықтардан, телевидениядан, әйтеуір журнал, магазин барлығы шақырып жатыр екен.
оны ішіме сыймай түсінбеймін. Апам айтам, апа, сіз жұлдыз болдыңыз десем, апам дейді ары қарай отырады. Қалай жұлдыздың керегіне деп қояды. Қалай түсіндіретінімді білмеймін. Әкеме айтам, шешеме айтам, олар жарайды дейді. Сөйтіп далаға бірінші рет бір ерте олар таңертеңнен хабарласа берді, біз бірінші алайықшы деп сол сұхбатты. Сөйтіп сол жерге бара жатқан кезде таңертеңнен бастап апамды танып келіп батасын алып суретке түсіп жатты. Сол кезде апам айтты, мынау сені танысың ғой, сен әдейі шақырып қойғансың ғой дейді. Жоқ деймін, сөйтіп әйтеуір. Ақырында барлық бағдарламаға шақырылып 2-3-4 рет шақырылғаннан кейін, бірақ сенді ғой, еще апам айтып қояды, мен бұрын мектепте аяғына дейін оқымағам, енді күйеуге шығып кеткен ғой, болмайтын шығар жұлдыз болуға дейді ғой. Мына қайырымды жандар еріктілер тобына келсек, қазіргі уақытта бұл істеріңізге негізі қолдау көрсетіп жатқан жандар бар ма? Қолдау көрсетіп жатқан қарапайым халық. Мысалы, бұл 6 қалада ашылды. Әр қалада өзінің еріктілер тобы болып жиналады. Біз ешкімнен барып ақша сұрамаймыз. Бізге көмектесінен. Біз күнделікті жастардың, мысалы, мен жасым 25-ке келді, маған кафеға бару, киноға бару ол қызығынан қалдым. Яғни, маған ол қызық емес, бірақ адаммен араласып, танысып, байланыс орнату ол күнделікті керек. Яғни, сол жастар, мысалы, мен апам арқасында қарттар үйіне бірінші рет кірген кезімде, сол қариялардың маған қарап, мені бір-бірінен қызғанып, менімен сөйлескісі келіп, келет құшақтап кетеді, андай сағынышта барлығында. Соны көрген кезде мен ойладым, барлық жастарды, осы далада жүрген жастардың барлығын осында айдап кіргім келді. Сондай сезімде болдым мен. Неге барлығымыз далада жүріп, киноға, кафеға барудың орнына осы қарияларға келіп, бір келіп кетсе, үлкен сауапқа ие болатын, қариялар да кішкене жақсы болып қалатын еді деп сондай ниет болды. Соның арқасында осылай топ құрылды. Топ құрылған кезде тек жақсылықта кездеседі. Яғни, күнделікті жаратылатын сол 500 теңге, 1000 теңгеден бәріміз жинаймыз. Мұқташ отбасыға, мысалы, көп балалы ана бар, күйеу қайтыс болған, немесе тағдырдың әйтеуір неше түрлі қиындықтарына тап болған кісілер, соларға 500 теңгеден, 1000 теңгеден жинап, 3 айлық азық-түлігін алып бере аламыз. Бас қосамыз, өзіміз отырып шай ішеміз. Мысалы, 5 килограмм картоп, 5 килограмм жуа бөлісіп аламыз, соны жинаймыз да, ол кісіге ол үлкен көмек, өйткені, мысалы, біреуінде 9 бала бар, біреуінде 10 бала бар дегендей. Әңгімеңізге көп-көп рахмет. Енді жалпы, бүгінгі кештеріңіз, тамаша, тойларыңыз сәтті өтсін дейміз. Әрі қарай осындай қайырымды жандардың еріктілер тобын ұйымдастыратын істері көбейе берсін. Жалпы, әже, сіз бақыттысыз, мынандай ұрпақтарыңыз барына. Сізге әрдайым ұзақ жас тілейміз, барша ақтөбеліктердің атынан. Студиямызға келгендеріңізге мыңда бір алғыс білдіреміз. Барша ақтөбеліктердің ұжымымыздың атынан. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Қымбатты көрермендер, әрдайым бізбен бірге болыңыздар, кезекті жарнамаға берейік.